Пайғамбарымыз айтады, егер бір адам ауыратын болса, бір момын адам, Алла тағала екі періште жібереді екен, барып анау ауырып отыр, барып қараңдаршы анаған деп. Сосын қайтадан Алла тағалаға айтып барады жаңа екі періште, я Раббым, көрдік, ана барсақ жаңа құлың альхамдулилля деп жатыр, Аллаға шүкір деп жатыр, ауырса да шүкір деп жатыр дейді. Сол кезде Алла субханала тағала айтады дейді, ля абди алейя, ал менің құлым дейді, ол маған міндет, былайша айтқан кезде алейя, мен оны өзіме аламын. Егер сол күйінде өліп кететін болса, мен оны жәннатқа кіргіземін. Алла субханала тағала ауру берген адамға міндетті түрде оған денсаулық пен өмір береді, немесе күнәсін кешіріп жәннатқа кіргізеді. Қандай жағдайда болмасын, адам не істейді? Алла тағаланың беретін осы екі нәрсесінің біреуіне жетеді екен. Сондықтан Алла тағала қандай да бір ауру берген кезде момынадан не дейді? Альхамдулилля, Аллаға шүкір. Және Бұхари мен Муслимде келген хадисте де айтты, ма мин муслимин юсибуху азан мин марадин фамасиваху фамасауа. Қандай да бір мұсылман адамға ауру немесе бір қиыншылық жетсе, илля хаззаллаху би сайяти, Алла хатталлаху би сайяти, Алла тағала оның күнәсін кешіреді, күнәсін түсіреді. Кама тахату шажар мин шажарату варақаха, жапырақ, ағаштағы жапырақ қалай түсетін болса саулап, ол адамның күнәсі де не жаманшылығы солай түседі. Яғни бұл Алла субханала тағаланың бізге берген нығметінен. Және сол сияқты Табариде келген хадисте айтты, ман судиа расу фи сабилилля, кімде-кімнің Алла жолында бас ауыратын болса дейді. Алла жолында деген кезде енді ол шауып жүріп немесе соғысып жүру емес. Алла жолында бір әріп үйренудің өзі қандай? Алла жолында бір сүре жаттаудың өзі қандай? Құраннан бір әріп оқудың өзі қандай? Сол кейбір кезде сол бір Құран жаттауды басым ауырып кетті, миым шыңдап кетті дейтіндер болады деген. Бірақ Алла субханала тағаланың жолында кімде-кімнің бас ауыратын болса, фахтасаб, онда ол ойласын, ғуфира лаху ма кана қабли залика мин зунуб, ол адамның осыған дейін күнәсінің бәрі кешірілді дейді. Алла жолында бас ауыратын болса, Құран қайталап, бірдеңе оқып отырып, сүре жаттап отырып, миы шыңдайтын болса, бас ауыратын болса, ол білсін, фахтасиб, пайғамбарымыз білсін ол адам дейді, осыған дейін күнәсінің бәрі кешірілді дейді. Сол Алла жолында сол басқа ауырған үшін. Расында біз расымен әрбір амалымыздан сұрардың болсақ, Алла тағала бізге сол амалдың несін, жазасын беріп қойды. Жазаланамыз деді ме, оның кафаратын бізге беріп қойды. Енді және де сол сияқты Имам Ахмадтан келген хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтты, аль-хуми кирун мин джаханнам. Мынау лихаратка дейді ғой, лихаратка деген қандай өзі? Қызу көтеріп ауру ма? Сондай, оба ма? Обамен ауыратын болса, оба дегеніміз ол жаханнамнан болған бір кир дейді. Ал енді кімде-кімге осы оба жететін болса, онда біліп қойсын, ол тозақ отынан болған сондай бір қиыншылықтың біреуін өзінің мойнына алған болып есептеледі. Осындай ауру жеткен адам ол тозақтағы уже үлесін алып қойған болып есептеледі. Яғни Алла субханала тағала бізге жеткізген әрбір нәрсесінде, ауруында, қиыншылығында, сынағында, жамандығында, барлығында ол айналып келген кезде ақиқатында өзіміз үшін кафарат, өзіміз үшін жақсылық бар. Сондықтан біз қандай жағдай болмасын, біз альхамдулилля деп Аллаға шүкір етеміз. Және осы нәрсе иншалла біз үшін хайыр. Алла субханала тағала әрине біздің күнәміз көп, бірақ Алла субханала тағала бізге осы істерімізде, қиыншылықтарымызда, кемшіліктерімізде, ауыртпашылықтарда иншалла осылардың сол кемшіліктерімізге, жаманшылықтарымызға кафарат болуын баршамызға нәсіп етсін. Ва ахир дауана алхамдулиллахи раббил алемин.